Облыс орталығында жаңа үлгідегі тондар жәрмеңкесі өтуде. Онда ресейлік эталон мехафабрикасы өнімдерінің төрт түрі қойылған. Жәрмеңке Жібек жолы сауда ойын-сауық орталығының үшінші қабатында орналасқан. Тұрғындар былғарыдан жасалған сапалы киімдерді 17 желтоқсанға дейін ала алады. Дариға Есқараева осы жәрмеңкеге Төретам кентінен арнайы келіпті. Балалары анасына жаңа жыл қарсаңында жаңа сыйлық тарту етуді жөн көрген. Осылайша сапалы тауарлар арасынан қалаған құндыз тонды әпсетте таңдап алды. Өзіме шубы іздеп келіп едім осы жерде. Жақсы бір шубы керек. Соны іздеп жүрміз. Жақсы екен деймін. Сол ойланып отырмыз енді. Алғымыз келіп. Мұнда бағалы құндыздар, түлкі жағалы тондар мен қарагөл шіктерін киіп көріп, еркін таңдауға мүмкіндік бар. Тондардың санының көптігі мен алуан түрлігі өз алдына өндірушілер сапасының да жоғары екенін айтады. Бастысы бағасы қалтаға қонымды. Біз тонның түр-түрін әкелдік. Атап айтсақ, мутон, парка және сұранысқа ие басқа да өнімдер бар. Барлық шубалар Петегорск қаласындағы фабрикада өндірілген. Біз бұл өнімдерді тікелей жеткізетін болғандықтан бағасы қалтаға қонымды. Жәрмеңке қала орталығында бірнеше жыл қатарынан өткізіліп келеді. Сондықтан тұрақты тұтынушылары да бар. Сапалы өнімге келушілер дән риза. Бұл жердің барлық тондары жақсы, өте жақсы, сапалы. Өзіңіздің таңдағаныңызды аласыз осы жерден. Өте жақсы, өзімен айт. Шылтыр жүнді ұқыпты тігілген түрлі тондар ешкімді бейжай қалдырмайды. Биыл да сырбойлық қыз келіншектер назарына тонның классикалық құндыз, мутон, парка түрлерінің су жаңа үлгілері ұсынылып отыр. Ендеше Жібек жолы сауда ойын-сауық орталығындағы жәрмеңкеге асығыңыз. Елдес Әбілда, Ғалымжан Жұманазар, Талғат Сыдықов, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.